ванильді капкейктер пісіреміз. Ол үшін бізге ыдысымызға үй температурасындағы 125 грамм сары май, яғни сары майымыз жылы болуы қажет, және үстіне 125 грамм қантты қосып, масса ағарғанға дейін жақсылап миксерлеп аламыз. Және үй температурасындағы 2 жұмыртқаны бір-бірден қоса отыра тағы да миксерлейміз. Және осы массаның үстіне 3 ас қасық сүтімізді қосып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Келесі кезек құрғақ ингредиенттерді араластырып аламыз. Ол үшін бізге ыдысымызға 140 грамм ұн, жарты ас қасық қопсытқыш, шым-шым тұз және ванилин 4-еуін араластырып, алдыңғы дайындап қойған массамызға 3 приеммен, яғни 3 бөлікке бөліп, електің көмегімен елей отыра қамырымызды жақсылап араластырып аламыз. Көп миксерлеудің қажеті жоқ, яғни ұнымыз алдыңғы массамен жақсылап араласып кетуі қажет. Бізде қамырымыз дайын болды. Дайын болған қамырымызды кекс пісіретін қалыптарымызға орналастырамыз. Егер кекс пісіретін қалыбыңыздың мөлшері кішкентай болған жағдайда 1 шай қасық толтырып саласыз. Егер көлемі үлкен болған жағдайда 1 ас қасықтап толтыра отыра қамырымызды орналастырамыз. Және алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста 20-25 минут сәл қызарғанға дейін пісіріп аламыз. Піскен капкейктерді қалауыңызша сәндесеңіз болады, яғни қолда бар креммен. Ас болсын.